Сәлем достар, біз күнімізді осылай бастап жатырмыз деп өтірік айтпай қояйын. Бізде қазір уже обед болды, сағат 12 болды. Біз бірақ азында ерте тұрғанбыз, компот жасап қойдық. Мындай компоттар ішіп жатырмыз. Еще баласы азында бір қауын жеген, еще тағы бір қауын жеген деп жатыр. Бүгін бізде қандай челлендж? Балаусаның нервына тию деген челлендж. Нервына тиеміз балаусаның. Біздің үйде кішкентай пышақ жоқ. Осындай дәу пышақ бар. Бар болсын, неғып дәу пышақ соғысын. Ал мынау Ұлдана. Екеуі обедте оқиды. Екеуі обедке дейін менің давлениемді көтереді екеуі. Тұр деп азында балаусаны тұрғызып ағамыз. Бұлай тұрғызбасаң, бұл ұйықтай береді. ұйықтай береді. Сатауында тұрам. Бірде тұрғызсаң бірде оянады. Мама! 12-де тұрғызсаң 12-де оянады. Бұл сен оятсаң бір сағаттан кейін оянады. Үйдің өкенің бәрінің сондай болады. Маған кеше біз қайнағам әкеп тастаған. Атамыз бер жүріпті. Рахмет көп-көп. Біз рахаттанып жеп жатырмыз. Мама жеттен қасқа бер. Қасқа бер. Балауса бізде бүгін қаншайым? Қасқа берсе белгасы. Қаншайымның нервына тиеміз. Күніміз қалай басталып жатыр? Балауса ханым бүгін ұйқыңыз қанды ма негізі? Бүгін бірақ балаусаны ерте тұрғызып алдым азанда. Үнемі садикке Ұлдана шығарады да қыздарды. Кей кезде мен шығарам ғой. Кей кезде балауса шығарады. Бүгін әдейі балаусаны өзім әдейі ерте тұрғызын. Тұрсын, ерте тұрсын деп. Адам болса да күн жарқырап тұрады, адам қанысы. Енді дұрыс қой. Енді сағат сәл не қыла бет, қысқара береді. Сағатын біріне сәпір. Сен солай кепір құсап отырып жұмсай бересіз ба, балауса ханым? Жоқ, Өзіңіз тұрып бірдеңе алмайсыз ба негізі? керек емеспін бұл. Бұл жұмсауды қайдан үйрендіңіз? Сізден үйрендім. Өте дұрыс. Саған 5. Сол, достар. Не түсіретімізді білмедік. В общем, қуып түсіріп жатырық па, короче, ше. Не істеп жатқанымызды білмейміз өзіміздің. Обед болды әйтеуір. Қазір папа келеді. Ана кесіп жатқан барсай. Ужас. 2 сағаттан кейін папа келеді. Біз соғанда айтып отырық. Астына комментке жазатын жайға мына кішкентай қызға дәу пышақ ұстатып қойыпты деп ше, андай негатив жазатындар. Не деймін енді оларға? Балаусаның өзін бас жетпейді деп айтайын ба негізі? Дегустация жасап шешкен. Асамай. Қытыратсай. Деп жеші. Сөйіп жесей. Күлмей әдемілеп жесе. Асамай. Қауынды бұлай сапырса. Асамай деп ше. Мама. Күшті. Маған да кеспір. Жәнем, касавица ғой, касавица. Аршында құрттаған тінеден түсіріп алды бұны телефон. Маған да кеспесін. Бұл біздің балауса. Балауса деген осылай кеседі. Әні. Дәу кеседі. Кішкентай кесуге болмайды. Сіз нақа тұрыңыз шығын? Сіздің асымеріңізді түсірейік, на жаққа тұршқан. Сен сышқан. Фонарик шығып кетпегенде Құдайға шүкір ана мұрныңнан. Қатты күлем деп. Мына екеуі обедке дейін не істерлерін білмей жүреді.
Жемде әбіт болды. Қандай видео түсіреміз? Өзінше боянып алған түрін албастайғы. Маған неше қап-қара болып тұрды. Даже сіздің тұрыңдашы десем ше, бүйтті да дым жоқ сияқты болды да ше. Қайттан бүйтті да сол кезде көрінді да маған дұрыс ше. Қайттан бері тым көрінбей қалады. Түсінбей қалдым ғой. Түсінбей қаласың ба? Ұлдана дегенді. Түсіну қиын ғой, ұлдана деген қызды. Сабақтарыңды оқып қойдыңдар ма? Иә, Өтірік жүресіміш. Сен қасында қадағалау керек қой, қадағалау керек қой. Қазір қадағалаймыз басында тұрып. Иә. Хорошо, қалай істеп алып қарасай. Сәл мына жағын бүйтіп. Макияж жасадым, макияж. Макияж, ойбай. Молодец. Күшті. Мен бұның түсін көріп атсам ба я? Телефон көріп отырам ба я? Сөзі біз ойыншықтарды алып алып та жам. Распаковка теп, пинодан келген. Ал мен сендерге жасаған каркаде компотында. Крокодилла. Түсі басқаша еді ғой? Басқасын. Бұл жолы ашық түс қылып жасадым. Негіз бұны күніге істеп жатыр қой біз ше? Иә. Қазір ашық түс қылып жасадық. Маған ананың несі ұнамады же дәмі. Надым шама деген сен ішкен. Маған берсеш. Анау не? Деп ше. Күнмендер емеген аузымда асуды естеп жүрем. Ше. Маған дәм басқаша екенше ұнап қалды. Ойбай. Ужас. Ужас. Қандай қызына? Күлмеймін мен. Ай, мама. Не істейміз енді? Челлендж. Челлендж. Не түсіреміз бүгін? Мини-фильм түсірек. Барлығы жақсы көретін қорқынышты мини-фильм әлде күшті мини-фильмдер андай. Или влог. Ертегі сияқты мини-фильмдер. Бәрі сондай мини-фильм жақсы көреді. Не түсіреміз ба? Иә. Давай. Тәттейм ба? Достар, Баба Яга сөйтіп болсақшы, мен Баба Яга болғым келеді. Оны енді бір аптадан кейін түсіреміз. Не үшін? Өткен түсірміз ғой. Болды, қазір түсіреміз. Сендер сабаққа кеткеніңізде. Көркем екеуміз түсіреміз қазір. Қалай? Оған көп адам керек қой. Сол ғой. Бір адамның қандай не шығады? Екеуміз түсіре береміз ғой, мен Баба Яга боламын. Бір жерде отырып, екеуіңді түсіріп, бір видео толтырып тастағаным ше. Қандай видео? Қандай видео? Қазір осы түсіріп атқаным деген уже бір видео болып кетті ғой. Негізі достарға осындай видеолар өте ма негізі? Иә. Кітап ерекше. Ужас демей ақша. Осындай әшейін не істеп, үйде отырған, осындай қауын жеген видеолар өте ма негізі? Иә. Күшті өтеді. Өте ма? Иә. Біз қазір асымен Көреміз. Өтпей қалса, осы видео өтсе, ұлданаға 10.000 теңге берем. Иә. 10.000 просмотрдан асса осы, 10.000 теңге берем саған. Маған ке? Маған айтпес? Саған не берейін? Өте ма негіз осы видео? Иә, оны қарайсыз, бір просмотр болса 1000 теңге бересіз. Айналайын, ютубтың өзі төлемейді ғой, бір просмотрға 1000 теңге төлемейді ғой. Қандай? Маған 20 просмотр болғанда 50.000 бересіз, 50.000. 50.000 болған кезде ма? Иә. Саған 10.000 болған кезде 10.000 теңге берем. Достар, 50.000 просмотр болып кетсін, 50 теңге береді мама. Көзбен көз сосын базарға барамыз. Көрістен бәрін. Мама! Бересіз по-любому. 50 просмотр. Мама! Тез-тез бүкіл ортасыларыңызға көріңіздер осы видеоны. Қараңғыда тұрмашақ. Қараңғыда? Үйде ма?
әлі тағы да ма? Достар дағы да қиын болып кетеді просто үлкен жер болсын. Үйде нормально. В общем, келесі видеода не түсіретінімізді көресіздер. Сол үшін бірінші осы блогты көріп алыңыздар. Кішкентай болды ғой. Осы бұл қызық болса да, болмаса да қызық деп жазып кетіңіздерші, достар. Бізді көңілімізді қалдырмаңыздаршы. Өтініш сіздерден. Сау болыңдар.